Адамзат бүгін адам, ертең топырақ, бүгінгі өмір жарқылдап алдар бірақ. Ертең қайда екенсің, білемсің, өлмек үшін туғансың, ойлан шырақ. Бұл Абай 175 жыл жобасы. Абай өлеңдерін оқимыз, шығармаларын талдаймыз, ой пайымдарын жүрекке түйеміз. Бізбен бірге болыңыздар. Бағдарламаның бүгінгі қонағы ақын Азамат Нұрмұқан. Қош келдіңіз студиямызға. Қош келдік. Бүгін Абайдың қай шығармасын оқимыз? Бүгін Абайдың уақыт туралы жазған, сағат туралы жазған. Мархабат. Сағаттың шықылдағы, емес ермек, хәмиша, өмір өтпек, ол білдірмек, бір минут бір кісінің өмірін ұқсас, өтті өлді, тағдыр жоқ, қайта келмек. Сағаттың өзі ұры шықылдаған, өмірді білдірмеген күн дұрлаған, тиянақ жоқ, тұрлау жоқ, келді кетті, қайта айналмас, бұрылмас, бұлдыр заман. Өткен өмір белгісі осы сыбдыр, көңілді күнде сындыр, әлде тындыр, ақыл анық байқаған қылығыңды, қу шыққан сып қағасың, босқа бұлдыр. Күн жиылып, ай болды, 12 ай жыл, жыл жиылып, қартайып, қылғаны бұл. Сүйінген, сенген дәурен жалған болса, жалғаны жоқ, тәңірім, кеңшілік қыл. Абай енді бұл шығармасында уақытты айтқаны белгілі ғой, бірақ тереңірек үңілейікші. Не жайында айтқысы келді, талдап берсек? Абайдың осы уақыттың ішіне адамның өмірін сыйдырып отыр. Әр минут адамның өміріне ұқсас дейді. Бір минут, әр минут соққан сайын өмірден бір адам өтіп жатуы мүмкін, өмірге бір адам келіп жатуы мүмкін, осыны астарлаған сияқты мен өзім солай сезініп отырмын. Және де осы біздің уақытымызды, біздің өміріміздің әр сәтін осы уақыттың ұрлап жатқандығын осы өлең арқылы беріп отыр. Және де адамдардың осы уақытқа байланып қалғандығы, уақыт пен әр дүниенің өзінің өлшемі бар екендігін осы өлеңмен беріп отырған секілді сезініп отырмын өзім. Бұл өлеңде Абайдың бір ішкі өкініші бар ма? Осы бір уақытым өтіп кетті ау деген. Иә, Абайдың өкініші де байқалады, және осы Абайдың әттең ай деген бір қалай десем болады, бір әттең ай осы жазылмай қалды ғой, осы айтылмай қалды ғой деген сияқты бір әттең айлары сезіледі өлеңнен. Менің қаншама уақытым кетіп жатыр. Тек бір жақсы дүниеге жұмсаған уақыттан көрі, текке кеткен уақытым көп деген сияқты, сондай бір өкініші бар сияқты сезілді. Иә, бұл өлең арқылы ол оқырмандарына жалпы уақытты бағалай білуге әрине жаңағы насихаттап кетті, иә? Ал бүгінгі ұрпақ жалпы уақытын бағалап жүр ма? Қалай ойлайсыз? Текке кетіп жатқан уақыт көп секілді. Жаңағы бүгінгі дамыған заманда ғаламтор дейміз, жаңағы басқа да әлеуметтік желілер адамның уақытын алып қоятын. Жаңадан осы шығып жатқан кинолар дейік, мысалға мультфильмдер дейік, басқа дейік, осы әлеуметтік желі арқылы тарап жатқаннан кейін қазіргі жастардың көп уақытын ұрлап жатқаны секілді. Бұрынғы мен өзім бала кезімде кітапқа көбірек үңілетінмін. Енді қазір өзімнің де балаларым бар. Менің балаларым кітапқа көп үңілгеннен гөрі телефонға көп үңілгенді жөн санайды. Сондықтан көбінесе сол босқа кетіп жатқан секілді. Бұл енді Абайдың заманы өтті дегеннің белгісі ма? Қалай ойлайсыз? Әлде Абайдың заманы еш уақытта өтпейді, оның шығармалары өз өзектілігін жоғалтпайды? Жоқ, Абайдың шығармалары өз өзектілігін жоғалтпайды ешқашан. Ол ғасыр өтсін, мың ғасыр өтсін, Абай ғасырлар, жылдар өткен сайын Абайдың абыройы биіктей түседі, Абай ашыла түседі, Абай халыққа таныла түседі. Себебі қазір қанша біз бүгінгі жастардың уақыты текке кетіп жатыр дегенмен көз ашық, көкірек ойлы жастар келе жатыр. Осы жастар біздің болашақта Абайды насихаттап, халыққа кеңінен танытады деген үміттіміз бар. Және де Абайдың сол өзінің заманында түсінбеген адамдар мыңмен жалғыз алыстым дейді ғой.
сол мыңмен жалғыз алысқан Абайды бүгінде біз бір түсініп келе жатырмыз енді ақырын-ақырын. Енді бізден кейінгі ұрпақ одан сайын түсіне түседі деген сенімдесіз, иә? Енді Абай айтады, иә, терең ой, терең ғылым іздемейді, өтірік пен өсекті жүндей сабап дейді, иә? Бұл енді Абай өз заманын сынады ғой, осы сөздерімен мысалға келтіріп отырғаным ғой. Ал бүгінгі таңдағы ұрпақ қалай өсіп жатыр? Ғылымды іздеп жүр ме жалпы? Жоқ әлде жаңағы өтірік пен өсекке бой алдырғандар көп пе? Қазіргі қоғам туралы айтайықшы. Бүгінгі қоғам сөз қуған қоғам дей ме? Қоғам дейміз бе? Қазір біз сөз қуып кеттік. Ол ақиқат, ол шындық. Бірақ осы ғылым мен білімге кішкен тереңірек үңілсек екен деген іште бір түйсік арман бар. Бірақ мен үмітімді үзбеймін. Осы біздің қаншама жастарды көріп жүрмін, осы білімге терең үңіліп жүрген, көрініп жүрген, айтып жүрген, айта алмай жүрген жастарымыз қаншама. Көріне алмай жүрген жастарымыз қаншама, осы газет журналдарды ақтарып отырсың, қаншама біздің жастардың мақалаларын оқисың, сүйсінесің. Жалпы енді Абай мәңгілік зерттеу нысаны ғой, иә? Абай туралы біраз дүниелер жазылды, жазылып та жатыр, иә? Ал бүгінгі таңда Абайдың бір зерттелмей жатқан, қаралмай жатқан қырлары бар ма? Айтылмай жүрген. Немесе бір жарыққа шықпай жүрген шығармалары бар ма? Қазіргі таңда осы Абай танушы біздің, мен өзім танитын біраз апайларым бар, ағаларым бар. Абай танудымен айналысып, Абай танып жатқан. Сол кісілердің іздену ойынша жарыққа шықпай жатқан өлеңдері бар. Былай сұрасап, сөйлесіп әңгімелескен кезде жарыққа шықпай жатқан өлеңдері біз оны іздеп тауып, жаңағы ол төте жазу дейді ғой, төте жазумен жазылған көбінесе, соны біз аударып жеткізуіміз керек деген бір әңгіме болған. Және осы Абайдың ашылмай жатқан қырлары дейсіз, көп қырлар ашылған секілді болып көрінеді маған. Жалғыз Абай жолының өзімен ақ Мұхтар әуезов Абайдың сан түрлі қырларын ашып кеткен секілді. Одан бөлек біздің бүгінгі таңдағы Абай танушылар әлде Абайды ашып, зерттеп, зерделеп келе жатыр. Бірақ болашақта мен бағана айтқан сөзім, әлде Абай бізге етене таныс, етене жақындай түседі. Әлде Абай ашыла түседі, әлде оның ашылмаған қырлары бізге жетеді деген үмітім бар. Рахмет Азамат. Бүгін біздің студиямызға келіп, ой бөліскеніңіз үшін алғыс айтамыз. Аман жүріңіз әрдайым. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам. Амандықта жүздесейік.